Үш бақытым. Мұқағали Мақатаев. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отау менен. Түтін түтет, өсірбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңа ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң, менен бер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? 3 күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.